Саламатсыздар ма оқушылар, 6-шы сынып математика кітабының 262-ші есебін шығарайық. Координаталық түзуде берілген сандардың арасындағы бүтін сандарды жазыңдар деген екен. Бізге координаталық түзуде -2.5 пен және де +4.5 деген екі сан берілген. Олай болса, осы екі санның арасындағы бүтін сандарды жазамыз. Ендеше жазайық. Мына жерде -2 бар, -2 ол бізде бүтін сан болады. -2, тағы қандай сан бар? -1 бар, -1, тағы +1 бар, +1, тағы 2 бар, тағы 3 бар, 4 бар бүтін сан. Бізде барлығы неше сан бар екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6 сан бар екен. Яғни, -2.5 пен +4.5 арасында барлығы 6 бүтін сан бар екен. Өте оңай есеп.